Uşalıp kalkan bazardın tuşuna çıkan geçelin aylanayan avvaki uşul buyul surasan gününde sepke salganda güne sepin alganda aydı atqa salganda aya sepin alganda жылды атқа салғанда жылы себін алғанда жылым жылқы болып тұр ушыл бұйыл елуге ауаке жашым толып тұр ет ушу тұрған береке қарағандың қаны кей Айғайып таңдың қара бөрік, шоруқтың қызы ақылай, соғын çoğu қарабайт, 30 жылы болғуча, төрі күнгі жарабайт, опасыз жалған дүнеден, айланайын ауаке, тұяқсыз өтіп кел атам, Adarda жылқым алтысан, тобырчақ будан меті жоқ, өтіп кетсем дүнеден, ата кемден маллы деп, мұны тозып қойыр есі жоқ, айланайын ауаке, артымдан қалған тұяқ жоқ, туға сана чұрнақ жоқ, ушыл жалған дүнеден тұяқсыз өтіп баратам, арманды шығып кел атам, батаңдың хава берші деп, атаң манасай көлшер, аймаң болдың үстінен, арманын айтып қоңғырап, Манас айтып оңғырап, мұндай сөзді салғанда, бұлға барды ұққанда, қанараған қызығанын кей, ошонды чурқап жүгіріп, еліктей болып түйіліп, ағамшегі бұлғайып, ақ тамағы қылайып, тізесі жерге бүгіліп, қатағандың қош ойдың алдына келді қаныны кеп, бата сұрап түйіліп, ай күл мана сонды мындай назар қылғанда, аван қош ойғарыя, O müyünde boşonda, koldu jayar gezinde, kanı keyde kanınırtın, özün qarap turgana, qara surdun sullusu, urgaçının nurdusun, gözün qarap turgana, 오가느 개발 고숨 기지개 자층군 준내켄 바타르당 көзің өткенде кейішке туған екен чатқа яғы тар екен туастық жайы бар екен атаңдың көрі дүние өзі чебер қыз екен өзі қиын уз екен қарағандың еместей бұл периннің қыз екен о мейінде пол жайып о жаратқан құдайым көріп азыр тұрасың ушыл батырман астын артынан қалшы тұяғы жаратқан өзің бергін деп ошол тұяқ қырғыздың
막터서는 나겔슨 деп атың ерсе тейер болсын атасымай күлған құрдон алтесең ашқан шер болсын деп үшін береке жигит пири қожосан қолтығынан жөлөсін атасы манас арыстандан қасиеті баласын қошо қолтып жүрсін деп аламдан ашқан шер болсын айдалысы кең болсын барған жолы шар болсын жолын ашып құдайым бұл семетей батырың боқонысы бол қойып болып тұрған кезінде жанында жүрген жолдошы гүлчоро батыр болсын деп гүлчородай жолдошы адүйнөдө қолдошы жарағымның жолдошы эми болсын гүлчоро деп өшінтіп қан қошой омейін деп қол жайып қошой бата бергенде ырымы мындай екен деп қарап тұрған көпшілік қапыр менен мұсылман қошо бата беріп тұр омейін деп парысы қапыр менен мұсылман қалайық жұртым барысы жалпы бата қылышып мұны шондаған қошой баң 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 басып бағалекті чаң басып қандағай күйіп шатанып күреске қошой шығарда шешініп қошой алып тұр ошу көзді береке төстікөге айтат төстігім мұқшу деп айтат 30 жылы күреспей арқа белдің барысын сары су чалылып қалылып тұр бүйткен бойдың барысы қатығандан қарасаң бары қатып сонда былқылдап қалылып тұр дөушін түпереке көмкөрімен ошондо жатып атыр берейін алты балла үстімде жылаң айлақ талымды омуртқа жүлін арасын тебелешіп берсінші деп өшінтіп айтқанда қайран қошой ошондо көмкөрөдөн жатып тұр алты балла дердеңдеп қошойдың үстіне шығып алып тұр жылаң айлақ жылаң баш ошо кезде бұл балдар тамашаны салып тұр ылай чылап жатқандай батқа кечіп атқандай қан қошойдың далысын эми тепсеп алып тұр сары жүлін барысын қыр арқаның далысын ошу көзді сары су етінен қачып қалып тұр бойына тарап сары су салып қошой алғанда қарап тұрған қапырың шылдыңдап күліп алып тұр ушу тұрған бұруттың машақатын қара деп ушу тұрған жол ойго екіленіп бұл бұрыт шықпай тұрған кезін көр айтып тұрған кебін көр
деп өшентіп қалғанда мұндай сөздің ұққанда сол көзді қарасаң қатағандың қошуы ачусу келіп арбайып ошу күлді қапшығай текеден тура қалғансып ордынан қошой қозғолып теректей болып далдайып қайран қошой қалжайып тізелеп тұрып алғанда алты бала жонынан шыпырылып қалғаны билегін шешіп қан қошой күреске шешіп барғанда ошу кезде жол ойға бет маңдай қошой барғанда атаңдың көрген жолой айтып тұрған кебі бол атаңдың көріп ұрытым құтманду манас құтыңбу уғызы таллақ бұрытым сындырайын бұтыңду есебің мықтап табайын елікте қылып орғытып қара жерге чабайын деп өшентіп қалғанда сақалың менен мұрытың қойбой жұлып алайын талпағың ташқа керейін сазайың сенін берейін деп өшентіп айтқанда құдай бетін көргізбе ошол көзді қошой күреспенен күн өтіп қалған қошой емес пе билеги жонтас жүрек балбан қошой емес пе эчен мөрөй байгене эчен жерден ошондо алған қошой емес пе балбандардың алып тарды чалқасынан далдайтып салған қошой емес пе атаңдың көрдүнүө ошол көзді қан қошой билегин ал кезегин алған қалмақ деп қалмақтардың жол ойға билегин тозып қалғанда қалмақтардың жолы қатағандың қошойдың билегінен алғанда үрдедірпей балбандан ошондо қошой қария билегин тартып алғанда құдай бетін салбай қал билегін терсе қалмақтардың жолойдың қолына чапташып кетіп қалғаны мұны ошоны көргенде ачусу келіп қан қошой қалмақтардың жолойдың қолтыққа қолын салды дейт қолтықтағы балық ет оң қолға тартып алды дейт үрдегиче жолойдың қолтығында балық ет қойбой тартып қалды дейт қалмақтардың жолойдың қолтығын тартып қалғанда қолтығында балық ет қошой тартып қалғанда құдай бетін көргізбе екі балбан қызышып ач бөріде жұлқышып қатулап ұры салғанда құдай бетін көргізбе көк бұқадай сүзішіп көрінген жерден үзішіп тізесі жерге тиген жер кемеге де яң болды күресіп жатқан дөөлөргө бұл дүние тар болды бағалектен алышып балбандар чачалышып қармаған жерден үзішіп каманча чалып сүзішіп чақчалекке чаң болды өкі қызылған болды ошо көзді қарасаң
қатағандың қошойы билеги жүрөт қан болып, қалмақтардың жол ойдың қолтығы жүрөт нам болып, құдай бетін көргөзбө чақ чайлекей чаң болды, тізесі жерге тиген жер кемеге ойылды, тиген жерде қара жер ошо кезде сойылды. Қонжолойдың бұлшыма тартып қошой алғанда, күресті қошой салғанда, құдай бетін көргөзбө дал-дал болып айрылып, тоң қойғондо жол ойдың абириң ашық көрініп, ажары гүлді төгіліп, анда-мында тепек баш тепектеп теге анда көрініп, ментеп қалған көзі күн чақ чөлекке бұл құту, қан қошойдың қандағай тартып алсаған жол ой, тарамыздай чойылат мұны тартқан жол ойдың, оймақ тойғолдың ойылат қойы берсе қандағай шіридей болып жиылып, қалыбына келіптір мұны менен жол ойдың, ошондо қолды қиылды көрсе көңіл бөлінді, көк бұқадай сүзіскен ошо кезде бұлдөлөр опол тотой күрөшүп, алалашпай турушты атаңдың көрі дүние, 6 күн 6 түндөй күрөшүп, ким көргөн мындай жумушты буларың ментеп турганда, 7 күнү болуп тур, 7-нчи күнгө толгондо, караңгысы болгондо, қарарап тұрған көпчілік қолына таяқ алышып, от жандырып барышып, ортоғың алып өкіні еметіктеп қалышты, құдай бетін көргөзбө ким көрген мындай жұмышты, таң ағарып атқанда таң сөкіліп ошондо, бабырған құшы шурулдап балдарын іздеп жатқанда, күн қылайып шыққанда, ошо көзі бұл екі қармашып жатат ошондо, алалышпай турушат, бағалектен алышат, балтырдан алып чалышат, қармағанда бір-бірін улақтай жерден ырғытып, қаршы терсі чабышат, бірін бірі жыға албай, аңгекке башын тыға албай, өкіментеп тұрғанда, ошо кезде қошойдың қарылығы белінде, бойы жібеп қан қошой, ұйқыға көзің елінде, ұқтап қошой аранан сүзіліп көзі кеткені, бойы жібеп қалғанда, арқасынан бұл жолой құшақтап белден ықтады, арқасынан шықпалды, белден алып қошойдың оңды қарай ырғытып, жығылбай андан қойғыны солды қарай бұлқытып, солды қарай ырғытып, андан айла болбоду. Қан жолойдың қан қошой, ошентип жолын торғоду, жолы мұның болбоду. Қайран жолой қалылмақ деп, далыман қысып қатурақ, қату-қату ықта деп, арқама менен шықпа деп, жықтағандың себебі, қатағандың қан қошой,
30 жылға күреспей бойы қатып қалыптыр. Сары су сіңген қараң ет өзі көп қалыптыр. Еті көп күнған қошой арқасынан ошондо уқалы болып қалғанда денесі жібіп қан қошой ошондо көзі сүзілді. Қайран қошой абаңдың ошондон ұйқыға көзің илендің ей. Уқтап қошой қалғанда қалмақтардың жолы күрсе жөтеліп төдей болған қошойды далыға салды көтеріп. Мақтанып қалмақ бармақтап, чалқалап дардақтап, жүрген бойдон ошондо шибенің қаның ұры қырға жетіптір. Жеткен жерден ауаңды бір көтеріп өтіп тұр. Андан ары кетіп тұр. Оңдоп қармап қошойды өдірі көтеріп өтің алып тұр. Құдай бетін көргізбе манжоның қанын ес қара. Қалдайған қуалың қапырға қары толық батырдың алдына жетіп нес қан жолы. Нес қараның алдынан бір көтеріп өтіп тұр. Сен қандың бір көз атқа мініп шаңданып, қарап тұрат жарданып. Бір көздің алдынан атаған ат құтылы бір көтеріп өткенде атаңның өрі дүние. Ошол көзді қараса қалмақтың қанының ылама емің ыламаға жетірді. Ошо көзді бір жебеден мұрын жетіптір. Ыламаның алдынан бір көтеріп өтіп тұр. Атаңның көрі далбайтып аван қошой қарына төгі түрген емете қайран жолой далбайтып. Оң иінден ошондо сол иінге салып алып тұр. Оңдонып жолой алғанда дағы бір көтеріп кетерде. Қалшалардың қоңырбай чоқ табылғы жайлаған чоң аратын байлаған. Қалдай ұлың еренге ошондаған қоңырбай беренге атаңның өрі қан жолой. Ошонда көтеріп ұрып өтөдің ей. Ошол көзді қаны манас ачу су көліп тұмсайып. Қаңы тартып құм сарып. 32 қашқа тиш тарудайдан бір қырап. Манас шайнап алынғанда ошо көзді бұл манас эми қоңырбайға жететтеп. Қурып қалған қошойды далдайтып ұрып өтөттеп. Манас көріп ошондо чамындай жандан түңілді. Айман бозго ай көлшөр жебеден мұрын ошондо жетіп келді жүгіріп. Атаңдың көрі дүние алтын таман үзеңгі теппей ұрып менептір. Қарырақ жақ бұлдырсын қарасаңға батыра. Айман бозғоған манас қамчы жапты батыра. Қамчы чауып алғанда алдындағың айман боз жебеден мұрын жетептір. Жеткен жерден ошондо қоңырбайға жеткізбей көтөр қошой аба деп қара көзің қашайып атаңдың өрің абаке. Бір намыстың алдырып ұят болып қалба деп. Ошондо манас қабылан көзіңдің ашқын қошой деп. Ошондо қан қошойдың соруға ошондо камчы менен басып кал демиң.
오요마나 잡간다 말고르군 고소이둔 예시 잡살대미 아탕둥그르 간다가이 대시 잡살대미 아이클만 잡간다 아탕둥그르 dünyü bağalek tengarır atan ağıp gitti şırır kırap gürsögün hülbülündü kan joluydun jolunan oşol gözde kan koşoy tömün güçtü saldı deyt oşondu жерге түшүп калганда кош колдоп күрө салыптыр имерелеп калмактын андай эмес мындай деп орой чалма салыптыр оң буту барып аугапырдан аңгеке барып тыгылды көдөнүнөн түрткөндө калмактардын жолую чалкасынан жыгылды жолуя чалкасынан кеткенде калмактардын жолуйду ошондо кошоя бакең ошондон үстүнөн баса жыгылдың жолуйду кошой жыкканда көчүгүнө бир тебип андай эмес капыр деп башынан аттап өткөндө ошо көздө бир экен карап турган калмагың ошо көздө бакырып ушу турган күрөстө баша тамак жок деген чалып баша тамак жок деген чалып жыкпай бар деген көтөрүп урмак бар деген көдөңгө теппей жок деген ушу турган буруттун бул эмне кылганы деп ошентип кытай журт ичи күйүп күйүнүп ошондо кытай түңүлүп ошондо карап каны калды жарданып эммен деп калганда атаңдын көрдүнүө төгө төргөн агаяр манастын жакын чоросу манас деп манас табыран чакырып жебеден бурун жетти дейт кытайда кыргыз жыкты деп аңгеке башын тыкты деп байгени кыргыз алды деп калмаган куру калды деп жебеден мурун жетиптир жеткен жерден кошойду ошондон ат үстүнөн бөктүрүп төгө төргөн агаяр ошондон көтөрүп алып кетиптир кан кошоюң ошондо бул жолойду жыкканда чуңкурга башын тыкканда байгеңдин алгын кыргыз деп көтөйдүң кок мурун коро койлорду айдап келип берди дейт башына кебез байланган миң карагаш карып алып кетиптир кан кошоюң ошондо бул жолойду жыкканда чуңкурга башын тыкканда байгеңдин алгын кыргыз деп коро койлорду айдап келип берди дейт башына кебез байланган миң карагашка белерди шайлап келип берди дейт байгең сенин мындан деп алтын жакынча алтындан куйган жамбына кан кошойго берди дейт атаңдын көрү кошойго ошо көздө бок бурун алтын кымкап чоң чепкен үстүнөн алып келип жапты дейт ак сүлөсүн кундуз бөрк ошол кылган тебете кан кошойдун башына бок мурун көлүп ошондо алып келип билгизди калкатасы кан кошой
ошондон эрекенин билгиздиң ey. Ошентип мынтип турганда атаган ат кутуйны бул күрөштүн байгесин кыргыз алап тунганда ошо кезде жолойду қан кошуюң жыкканда қан кошуюң жыкканда мөрөйдү кыргыз алганда мөрөйгө кыргыз тунганда байгеңдиң азыр албам деп катагандың кан кошой ошо келген кыргыздын жетим жесир мискинге үйлөштүрүп саллаптыр мунун ошентип каллаптыр муну мындай таштайлык андан кийин баштайлык ошол кезде караса атаңдын көрү былгытай ушу турган бул бурут акылгады каңгу бурут күрөшүн караса чалып чыкпай бар деген баш атамак жок деген деп чырды кылганда анда месе капырым ичиңде бугун калбас деп ошо кезде береке дагы күрөш кыллала ана минтип тактайлы деп ошентип калганда мен чыгам деп балбанга ошо кытай ичинен 600 уру кытайдың ошол кезде карасаң манжуру 양 ичинен түктү таман түкүбай ошол чыгып калыптыр түгүнүн кебин караса бул чоңу бука белиндей бул куш канжанды жекидей кармашкан аман болбос той кармашкан балбан оңбош той мындай түрү бар экен мунун ошондо түкүбай анда эмес мындай деп биринчи болгон күрөштө жолой балбан жыгылса эми 2 кезекте мөрөйдүң өзүм алам деп кыргыздан чыккан балбанды улактай жерге чабам деп таманга басып жүн кылып атаңдын көрү бул кыргыз кыр буруп теген журуттун жайнатап муштап месин чыгарайын мен азыр капкайдагы кесин балбанга чыккан кишисин чекене жинин какпасам бир эсебин такпасам эч болбоду дегенде түрүлөй балбанда казыктай жерге какпасам бир эсебин таппасам деп ошентип түкүбай өзү чыгып калыптыр карарган каракытайдын ошондо көзүрү чыгып калыптыр мунун минтип турганда ошол кезде карасаң атаңдын көрү дүнүйө 12 хан мусулман түктү таман балбанга барып күрөш салганга ылайык киши жок болду аш кайнамча токтолду булардын минтип турганда атаган ат кутуну ошо көзүң ай көлчер аймаң бососун буруптур катагандын кан кошой байдын улу бакайга байдын улу бай мырза көкөтөйдүн бок мурун ошолордун ичинде эйбит кандын эр-үрбө эртөстүктүн бары бар ажыбай бакай шуту бар кабыланмана сөзү бар карарган кара көзү бар ушул мусулман кыргыз ичинде
Uшу тұрған түкібай балбанға барып күрес салғанға ылайық туып албандан же ошондо чыгаргыла деп айттың мұны сөйтіп тұрғанда қалайық жұрту қыз талып киши таппай тұрғанда ушу кезде береке серек батыр кеу айтат кеу айтқанда деу айтат ушул қырық чоронун ичинде атаңдын көрүдүн үйө чеканактай ер агыш бүткөн бою тарамыш балбан кишеле түктү тамам балбанга ушу турган бер агыш барып күрөс салууга бир намыстың алууга жарайт ушул агыш деп агыштың айтып солуп тур эми мынтип калып тур ошондо манаскан коршер атаңдын көрүдүн үйү аймаң бозудун бургана кыргыздан келген жетиган барынан айтып тургана атаңдын көрү кырк чорум эмес 40 чорум барын кулак салгыла чыканакта ер агыш бүткөн бою тарамыш өзү кайда жүрөт деп карарган караң ошондо көзү кайда жүрөт деп бачымыраак агышты араңардан тапкыла деп ошентип токтолду агышты таппай барысы мынтип турган кезинде үч кайыңдын оюнда асмандан төтүн бөлүнөт агарып чатыр көрүнөт кызыл тазыл учмашер кыздын эри көрүнөт кызды көргөн түйгөнгүр катын жанду кийиш экен күлкүсү таңдың атырган тамаша күндү батырган тамашалуу бул агыш кызга жакын кийиш экен кыздардын алып койнуна кызыгына батыптыр оромпой ойноп таң салып кызык таң агыш жатыптыр селкинче ойноп ошондо ак терек ойноп жатыптыр ак эйнегин айтышып тамашага батышып ыргашыктуу түйгөнгүр кызык тапмыктап катыптыр жатыптыр калың кыздын ичинде тамашага батыптыр өзү кудул кийиш экен бул агыш батырың ушу турган тамаша ордосунда болуптур муну көрү берсерек атын озун буруп тур тамашаң менен куру деп ошо кезде агышка жебетип мурун жетиптир жетпегенден этиптир салодон салом алейкум аманбы батыр агыш деп аз экен сенден акыл деп атаңдын көрүнөр агыш оюнуң менен жерге кир атаңдын көрү биякта кызык намыз таллашып кытай калылма кыргызың кырчылдашып ошондо бөп намысын колдон алдырбай талашып турган кезеги ошол турган күрөшкө өзүм чыгып барам деп баш байгесин алам деп алдыга чыккан буруттун төгөн журуттун бир эсебин табам деп түктү таман түкүбай отого чыгып алыптыр чай кайнамча токтолду
қалың қара мұсылман ошо тұрған ағышқа ошондо бир чыгарга кичи пенде жок болдуң келгендер түнгө буктук ушуп албан түкүгө агыстан башка жарабайт так ушундай деу бугуп айкөл манынас жаманап ачып көздү жумганча алып келди өзүмө маннас буйрук иш кылды жүзүң агыш аттан деп серек айтып турганда булга бардың укканда ошондо агыш карап турабы жебедей ыргып түйүнүп кыздарым аман калгын деп аман эсен мен келсем калган оюн тамаша улан табыз барын деп ошо көздөн агыш атаңдын көрү береки кызыл тарткан жердени агыш минип алыптыр эми жолго салыптыр балбан агыш келди деп каныман алтын кырык чору чуркурап түшүп калыптыр батыр агыш келгенде чечинтип анын алыптыр ошо турган күрөшкө агышты салыптыр ошол көздөн агыш айтып турган көзү болу айкөл манна султан шер атаңдын көрүн өзүмдүн сырымдын айтып берейин бир жеримде билинбес чынымдын айтып берейин өзүм күлкүлүү жандуу киши түктү таман түкүгө барып уруш мен салсам кармаган жерден каткырып уйкшуп бүлүп мен калсам колуңдагы камчана толуп кармап алгын сен томукка чаап калгын сен андай ишти кылбасаң каткырып жатып бир агыш эрип күлүп албасын түктү таман түкүнүн ошондон алдында түшүп калбасын деп ошентип айтканда муну ошондон айкөл шер макул агыш макул деп айткан кебиң акыл деп ошо кезде канылганда атаңдын көрү дүнүйө ошо көзден агыш белге чейин чечинди атаңдын көрү бүреки ычкырын кынап байланап ошо көзден агыш бул күрөшкө шайланап агыш балбан ошондо арышты мыктап керди эле түктү таман алдына кайран агыш келгенде үтүгүңө содай деп калмакча сүйлөп калдырап сөгүп түкүп алыптыр тура бербей бул экөө арам өлгүн капыр деп ошол кезде бул агыш катуу күрөш салыптыр бага электен алышып жер жеткен жерге чабылышып көк булкача сүзүшүп кармаган жерден жүзүшүп балтырдан алып чалышып чабактай жерге чабышып ошол көздү караса бийлик менен булчуңдун айдалынын барысы
Karaya жерге тигенде çakçaleke çang boldu, ökü kızılhan boldu. Karmağan yerden bul kuşup, kamança çalıp cul kuşup, gök buğaça çellişip, tizleşip kalaşıp, tizelip gürü salaşıp, kayra tartıp birbirinin arkasına çığa katı gürü sallaşıp, biri çavalbay, kara taşka salalbay, ememin tip turur tu, kim görgön mınday jumur tu, güreşkön jerin arasan, karaydı onun özünde, karargan bopuz çang boldu, bullu könün orşonda, alalbay başı mang bolup, birine çenge sallışıp, aç buraday bul kuşup, kamanday bolup çallaşıp, açarıztanday çallaşıp, karmağan жерге çavuşup, tağuşun tüp kallalganda, aradan 2 gün ötüp, üçüncüge gün göjetkende, oşul gözde ağaçın kıtıgısı billinip, gülüp çülgün ekende, kat kırığı taş çarıp, eli bağı şallıptır, baltırdı alsağı, baltırdan alsağı, bu rezilip kalıptır, koltuktan alsan ağaçtı, katkırıp jatıp kalıptır, ıkşıp gülüp ağaçın, erip jatıp kalıptır, ağaçın mintip kalılganda, katulap gürü sallalbay, bu rezilip katkırıp, ağış mintip kalılganda, kalayı kalgan armanda, oçul gezde tülküvay, yatandın görüdünüye, tizele kalıp ağıştı, jonunan emi saldı det, tak götörüp alarda, görünüp turgan karra taş, talpakta çap getirdi, çıkanakta yağıştı, emi sevim verirdi, atandın gördüğünüye, bayağın aytkan ay kölçer, ayman bozozun bururup tur, götür ağız götür deyip, kara gözün kaşayıp utap gettin deyip, acalın senin cetetip, atandın görgü kütük küvay, kara taşka özündü, çaçıratıp beğendi, kara taşka çavatayıp, sevindi tavatayıp, demindi senin basatayıp, küçüğün demin baskan son, baş pay gedin alılatayıp, oşul gözden ay kölün, namıstık oldum bulgutay, koy boy tartıp alılatayıp, karacak buldursun, çapsa kulak tundursun, tolu oygar mavim verdi, kara gözün kaşaygan, atandın görünür ağız, gözündün emin açkın deyip, oşu gezdin ağışta, oşondu tomrukka salıp jiberdin ey, oşondu mana çapkanda, bir sevin tapkanda, tomuğu etti jarılıp, baltırdan aktı karragan, soğun çoktun uçunan, sızılıp aktı kızılgan, oşu gözün ağışın, gülüp türgün gezinde, tomuk aman az çapkanda, umaştay gözün açılıp, uktap kalılgan ağız, katkırıp türgün ağıztın, külküsü mintip basıldı, atandın gürü tomuğu, can kakşatı vurdu, gülkümünü tordu,
ошол көзден ырағыз түктү тамам балбандын жолунан түшүп аллаптыр имерилтип капырдын ичине кирип калалаптыр анна эмес түкү деп атаңдын көрү береке ошол көздөп агышың түктү таман түкүнүн алага колун саллаптыр калдасың армалаптыр сол колу менен агышың түктү таман балбандын кекиртектен аллаптыр так көтөрүп асманга ошол көздүң агышың алты бутум кадамды аттап басып барыптыр үйдө болгон кара таш ошондо көтөрүп келип чабыптыр үч айлантып башынан кара ташка чапканда атаңдын көрү түкүгаш баш өсөгү тап бычырап быт жыт болуп денеси чачырап минтип кеткенде кара таштын бетине ошол көздөн ырагыз түкүнүн канын төккөндө карбыргасын сөккөндө ошол көздөн агышың ошол көздөн агышты калмакты кыргыз жыкты деп карап турган көпчүлүк кыргыз бакырып кыргызда буран чакырып минтип жатып калганда ошол көздө береке атаңдын көрү дүнүйө ак балтагандын чубагы кырык чоронун кырана жебеде мурун жетиптир жеткен жерден агышты ошондо көтөрүп алып кетиптир Кытайды кыргыз жыкты деп ошо кезде байгесин ошо кезде кыргыздын бөктөрүп алып кетиптир намысты кыргыз алды деп мына ошентип гана жыргап калыптыр